Саламатсыздар ма? Электр тізбегінің элементтерінің жалғану түрлері ол бүгін біздің сабағымыздың тақырыбы. Электр тізбегінің элементтерінің жалғану түрлерінің біз қазір бірінші резистивтік және индуктивтік элементтердің тізбектей жалғануына тоқталайық. Yani buna 14 suretke konul olarak bulsa, tizbekte aktiftik idergi jene induktiftik katuşka da ya, oslar akılı, oslardan turatın biz ayınmalı tok tizbekin karıstıramız. Munday tizbek R және L мәндерінің қатынастарына тоқ және кернеу арасындағы фаза ағысуының тәуелділіктерін анықтау үшін ерекше маңызға ие. Осы 14 суреттегі тоқты жазатын болсақ, яғни I кішкентай екен болады, үлкен I M көлігін синус омега Т қосылған фи. Сонда бұл кернеу деп отырамыз, бұл тізбектегі Олардың тізбектей жалғанғандықтан активті кедергілер кернеу және индуктивті катушкадағы кернеулердің қорытындысына тең болады. Яғни У тең болады, УР қосылған УЛ. Оны әрі қарай жоғарыда бұған дейінгі білетін өрнектерімізді пайдаланып УРдің орнына Ом заңы бойынша біз R көбейтілген I-ді қоятын болсақ және I-дің орнына мына өрнекті қоятын болсақ, N көбейтілген синус омега Т әрі қарай қосылған катушкадағы кернеуіміз, ол сәйкесінше біз білетін омега L көбейтілген I, I-дің орнына біз мына өрнекті қоямыз. Өрнектеріміз сонда байқап отырсақ, мына арада омега L көбейтілген I M көбейтілген синус омега Т қосылған фи қосылған пи бөлінген 2. Яғни ол пи бөлінген 2-ке артта қалып жүретін біз білетінбіз иә. Әрі қарай өрнектейтін болса, төменде қазір диаграммалар көрсетеміз. Сонда ол катеттердің квадраттарының қосындысына тең болып кетеді. Турасы r квадрат қосылған омега l квадрат көбейтілген i m көбейтілген синус омега Т қосылған фи содан арттан кейін омега l-дің r-ге қатынасы. Бұны әрі қарай ықшамдап жазатын болсақ, UN көбейтілген синус омега Т қосылған фи қосылған пси. Енді мына жерде жаңадан пайдаланған параметрлар. Мұнда UM деп отырғанымыз ол турасында R квадрат қосылған омега Л-дің квадраты. IM ол тең болады. Мыналардың орнына Z деп жіберетін болсақ, толық кедергінің иә турасында R квадрат қосылған омега Л-дің квадраты. Бұл толық кедергінің яғни Z көбейтілген IM. Z-ді отырғанымыз, жаңа айтқан R квадрат қосылған омега L-дің квадраты. Пси деп отырғанымыз, ол арктангенс омега L-дің R-ге қатынасы. Бұл псидің өзгеру шектері 0 мен пи бөлінген 2-нің арасы. Яғни 0 мен 90 градусының арасы. Жетінші өрнекте мына қатынасты сәйкестендіруге болады. Яғни U төбесі нүктесі бар, ол R қосылған. Сөздіктесі бар, қосылған UL төбесінде нүктесі бар. UL-дің орнына R көбейтілген I төбесінде нүктесі бар. UL-дің орнына сәйкесінше G көбейтілген XL I-дің төбесінде нүктесі бар деп қойсақ, яғни кедергі мен тоқтардың көбейтіндері бар иә. I төбесінде нүктесі бар ықшамда жазатын болсақ, сонда жақшаның ішінде R қосылған G XL қалады. Бұны әрі қарай Z аз сызылған I төбесі нүктесі бар деп жазамыз. Мұндағы Z деп отырғанымыз бұл мына жақшаның ішіндегі өрнекте бар. Енді 15 суретке көңіл аударатын болса, осы векторлық мына өрнек осы 15 суреттегі диаграммаға сәйкес. Векторлар кернеулер үшбұрыш деп аталатын фигура құрайды. Енді 16 суретке көңіл аударатын болсақ, бұл жерде Z
top gider gipotenuzdan götürmedik bu şıpırışta. Al Ermen XL 8. katetleri oldu. O zaman yazılatın olsa, onda o zaman kısa sorunu bulan Z asızılan temalar R kosılan J köyüklenen XL onda turasında R kvadrat kosılan XL kvadrat koyucuyla bulacak mı? Sonunda her kare bölüktüğün olsa köyüklenen asızılan Z temalar da Z köyüklenen Y'nin J psi derecesi var. Bunun grafikalık türdeki kedeli kuşbaşı 16 surette kuşetilip tur. Vektorlık diagrammadan körünetinde karastırılgan dizbekte top sürülgen kenoden faza boyunca taza indüktikte bulatınday P2'de emes odan kim bulatın fi burşka artta kalan. Bunda fi 0 men pi bölgen 2'nin arası. Sonuctan berilgen dizbek üçin sürülgen keno мына түрде жазуға болады. Кішкентай өтем болады. ОМ көбейген син омега тақосылған пи. Бұнда ОМ деп отырамыз. Жоғары диаграмманың көрді. Ол жаңа сәйкес катеттердің квадраттарының қосындысы. Енді балдар резистивтік және сыйымдылық элементтердің тізбекте жалғауына тоқталайын. Яғни айнымалы токтың нақты тізбектерінде әр уақытта активтік кедергі yani o sımdar kedergisi olu mümkün. Kondensatorda aktivite joğaltuvlar öne tağı basıqlar. Sonuctan kondensatorlı nahtı dizbekte dizbekte joğalanan kedergi R jani kondensator S simliktan turan dizbekte karastıroğa bulan. Onun yerin sürekte. Osu bu tağı ışın bizler kendi ölüde ölüde kurege o köz nüktesi bar. O sekesince dizbekte jalanıptan o R aktivtik kedergideri genel ürünün simdilikta genel ürünün kosyntısına kadar. O mızağın boyunca arğalı bölümün kedin olsa R E tüvesinde sor azaylıgan U C serpesin için da minus G X C E tüvesinde sor. O diagramada tanımda minus U. Yani şakkesince arğalı jaksansızına ortak көбейтіп шығарып жіберетін болсақ, сонда жасқан ішінде қалады, R азайтылған G, X. Ол әрі қарай Z асысылған I ас өз нүктесі барды деп жазайық. Бұнда пайда болған параметр Z асысылған, ол бізде R азайтылған G, X саны беріп, оны әрі қарай жоғарыдағы өрнегіміз ескеріп жататын болсақ, ол турасында R квадрат қосылған X санның квадраты, бүгін E, G, псидің дәрежесі. Onlar göre Z asızılgan E, G, psi derecesi deyip yazalımız. Sonda psi deyip otkarımız. Minus arc tangens x bölümün R. Onlar göre minus arc tangens x'ın orna men olarak olsa omega c. Onda E omega c bölümün R. Bu psi deyip uzgarı şekleri minus pi bölümün 2 men 0'ın arası ekip. Енді 18 сурет мен 19 суретке көңіл аударайық. Мына 8-ші теңдеу нәтижесінде өзара ұқсас кеңілген үшбұрышын және кедергілер үшбұрышын салуға болады. 18-ші суретте бізде бұл өзара кеңілген үшбұрыш, ал 19-ші сурет бұл өзара кедергілер үшбұрыш. Векторлық диаграммадан көрінетіндей қарастырылған тізбекте ток түсірілген кенеуден фаза бойынша, фазалар бойынша таза семділікте болатындай пи бөлінген екі емес, одан кем болатын бұрышқа алға қосып тұр. Яғни бұндағы фи деп отырғанымыз 0 мен пи бөлінген екінің арасында. Сондықтан берілген тізбек үшін түсірілген кенеу мына түрде жазылады. O deyip olad, o m kubik sinüs omega artı minus fi. Ya? Sonuctan minus tangens çıkıp kutup durmalara. Bunda o m de otkanımız. Bu 8-ci ana vektör diagramından kurgende jogarda o katetlerinin kvadratlarının kosyntısı. Şimdi balalar rezistivtik jäne sıyımdılık elementtердің
paralel жалғануына тоқталу дейік. Өзара paralel жалғанған резистор және сыйымдылықтан тұратын электр тізбегін синусоидал тоқ тізбегіне жалғайды. Яғни 20-ші суреттегі тізбек үшін кернеу қалай болады? Бұлар paralel жалғанғандықтан бұнда кернеулер өзара тең болады. Яғни U тең болады UR, тең болады UC. Ғымдан бойынша тоқтап отырғанымыз кернеудің кедергі қатынасы. Бұндағы E төбесінде E тең болады UR төбесінде бөлінген R. Бұл жерде G бөлінген U деп бір G деген параметр енгізіп жібереміз. Мұнда G деп отырған параметр сол бір бөлінген R деп аталады. Активті өткізгіштік деп аталады. Сәйкесінше сыйымдылықтағы тоқ жазатын болсақ, ол C төбесі нүктесі бар, тең болады. C төбесі нүктесі бар, бөлінген C. Ол тең BC бөлінген U. Бұл жерде BC деген параметр енгізіп жібердік. Мұнда C деген параметріміз ол X-C-ға қатынасы. Конденсатордың реактивті өткізгіштігі. Бірдің X-C-ға қатынасы болады. Мәнінің өпечат деп қойған. Енді осы 21-ші сөзге көңілдері берілген тізбек үшін тоқтардың векторлық диаграммасы тоқтар үшін деп аталады. Оған кешенді түрдегі мына теңдеу сәйкес келеді. И төзім кесуға тең болады, и эр төзім кесуға қосылған и ц, яғни тоқтардың қосындысы. Енді бұларды жоғарыда өрнектерді ескеріп жазатын болсам, жи бөлігін у төзім кесу бар, жи бц у төзім кесу бар. Яғни ортақ у бөлігінің төзім, у төзім кесу бар, жақсаңызға шығарылатын болсақ, жақсаңыз ішінде қалады жи қосылған жи бц. Оны әрі қарай игрегі асырылған параметрді енгізіп, игрегі асырылған бұлар көбейтілген у төбесінің кесу бар деп қоямыз. Оны әрі қарай жоғарыдағы өрнектерді ескеріп, и тең болады, и көбейтілген е-нің минус жи пси дәрежесі деп өрнекте болады. Онда и деп отырғанымыз тоқтар үшбұрышындағы, тоқтар үшбұрышындағы мұнарадағы гипотенуза, ол катеттердің квадраттарының қосындысына тең. Y аз сызылған параметріміз мынаны ол жақшаның ішінде өрнекті бердік дедік жи қосылған жи бц ол аз жазатын болсақ оны жоғарыдағы коэффициенттерді ескеріп міне сонда бір бөлінген эр қосылған жи омега эл бұл тең болады игр бөлінген е минус жи пси кешендік өткізгіштік деп аталады яғни пси бұл жердегі ол минус арктангенс бц бөлінген ж иә оны әрі қарай өрнектейтін болсақ минус арктангенс омега ц р өткізгіштер үшбұрыш вот өткізгіштер үшбұрышы тоқтар үшбұрышына ұқсас иә жиырмадан суретті қарайтын болсақ кешендік кедергіні 20-ші сөзге сәйкес мына төмендегі өрнек арқылы жазуға болады яғни z аз сызылған бір бөлінген егер аз сызылған ол тең болады бір бөлінген ж қосылған ж бц ол тең болады әрі қарай өрнектейтін болсақ мәндерін қойып жоғарыдағы теңдікті ескеріп онда ең соңында біз r көбейтілген жақшаның ішінде минус jxc бөлінген r минус jc деген өрнекті алады екенбіз